Бисмиллахиррахманиррахим. Әурешілік, бекершілік деп қазақша киініп, қазақшылық ұстанғандарды сынағандар қателіктерін түсінер кез алыс емес. Қажырлық танытқандарға сибар тылсымнан әркімге деген ақпарат келді. Қазақтың дүниетанымы кеңге жайылған сайын әлемде өзгерістер болады. Биліктің әрекеті тоқпақ, нәтижесі соқпақ деп тылсымнан әулиелер баға беріп сынап тұр деген ақпарат алынды. Сондай-ақ әлем бойынша ғаламторда үлкен жаңылыстар болады деген ақпарат алынды. Көздері нашар көретін адамдар кесте секілді ұсақ тігіндерді тіксе, мидағы ұсақ көз тамырларының талшықтары қозғалысқа түсіп, көздің көруі жақсарады. Көзге салмақ түскендей кер әсері болғанмен, жақсы әсер, оң әсер бар деген ақпарат алынды тылсымнан. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгін келген ақпаратта күз жаңбырлы болады. Мал шаруашылығында шөп тапшылығы болады. Аяз ерте түседі. Ерлі-зайыптылар арасында түсініспеушілік жиі кездесетін болады. Келесі ақпаратта мына әулие билердің басына киінбей ашық-шашық барған адамдардың табан мен балтырында дерті пайда болады. Келесі бір көріністе бір ауланы көрсетті. Біздің бір таныстарымыздың ауласы екен. Сол аулада үлкен қарағаш өсіп тұр. Бірақ та сол қарағаштың бір жағындағы бұтақтары қурап қалған екен. Бір құс көрінді, төбесінен көріп тұрмын. Қара екен. Мойын жағында ұзынша ақ жіңішке жолақтары болды. Мазасызданып жан-жағына қарап тұрды. Қаршыға деген құс екен. Келесі көріністе Горбачевті көрсетіп жатыр. Үлкен кітапты ұстап ортасын ашып қойыпты. Ол кітаптың сырты біздің тудың түсі сияқты. Ол біздің ата заңымыз, мемлекетіміздің екен. Горбачев, біздің ата заңымызда несі бар деп тұрмын. Горбачевтің түрі Асхат Айымбетовке ауысты. Ата заңымызда өзгерістер бола ма деген түсінік келді. Умай ана Қарасай баба зікірге қолдау салды. Келесі көріністе Эка атты келе жатыр. Алдындағы атта Сұлтан болды. Артындағысы жалбыр шашты бір нәрсе. Аттың біресе оң жағына, біресе сол жағына секіріп, неше түрлі қимылдар жасап жатты. Сұлтан сол жалбыр шаштың жасап жатқан істеріне таң қалып, алдыға емес басын артқа қарап қалыпты. Бұл қаралықтар, көлеңкелер бет бұрып жатқан жолынан тайдырып, қармаққа түсірмекші абай болу керек деген үн келді. Бисмиллахиррахманиррахим. Зікірде келген ақпараттар. Жалы ұзын ат көрінді. Жайнақта көптеген жылқылар біздің ордаға қарай келе жатқан көрініс болды. Қарақат қанды толықтайды деген ақпарат келді. Жалғыз тал кілтті маған беріп жатыр. Соңынан бір күміс, бір алтын түстес кілтті берді. Екі калош көрінді. Калоштың ішінде екі жалаң аяқ, адамның жалаң аяғы көрінді. Соңынан өкше түсін көрсетті. Өкшесі жарылып кеткен. Өкшенің астында үш бұрыш, дөңгелек шеңбер, тағы басқа да таңбалар көрінді. Қосай атаның басында жер асты жолын көрсетті. Ашық күлгін түсті екен. Және неше түрлі жаңағыдай табақша сияқты ыдысқа да ұқсайтын ыдыс сияқты қайназар атаның басына барғанда маған ылғи көп көздер көрінді. Ол көздердің қарашықтары адамның көзінен қарашықтары ұшып шығып жатты да, тек қана көздің ағы ғана қалып жатты. Ол маған байланысты көрінген ба деп қалдым. Сауырғатаның басында неше түрлі көріністер көрінді. Ұзынша бір үш бұрышты көріністер көрінді. Оны не екенін түсінбедім. Одан кейін бес бұрышты кәдімгі бес жұлдыз көрінді. Содан кейін бес жұлдыздың жоғарғы жағындағы жоғарғы басы бес жұлдыздың басы
adamın bası deyip körsetti. Odan keyin onun iki kanatı bu adamın iki kolu deyip körsetti. Odan keyin 5 yıldızın mınau iki astıngı ayağın bu adamın iki ayağı deyip osı 5 yıldızdı adammen baylansı bar, baylansı deyip körsetti. 5 yıldızdı. Şirikbay atanın basında ерекше бір сопақша нұр көк көкпеңбек ерекше нұр жарқ ете қалды. Мен селк ете қалдым. Солай жаңағы ол ерекше сопақша нұрдың іші доп-домалақ аппақ домалақ нұрларға толы болды. Содан кейін бір ерекше жазулар көрінді. Ағылшын тілінде деп түсіндім мен. Жамбыл атаның басында әдемі гүлдер сияқтанған көп оюлар көрсетті. Одан кейін бір есік доғалша арка тәрізді бір есік көрінді. Ол бір ашылмай тұрған еді. Одан кейін бір кірпіштер түсіп-түсіп ашылып жатты. Одан кейін келесі, бұл есік толық ашылғаннан кейін, тағы келесі арка сияқты екінші есік көрінді. Ол да толық ашылғаннан кейін, үшінші есік ашылды, арка сияқты. Осындай үш есік қатарынан ашылып тұрды. Түктібай атаның басында біз өзіміз қатарласып отырған едік. Судың сылдыры, осы біз отырған жақтан, сап сары топырақтан су шылдырлап төменге қарай ағып жатты. Сол шылдырлаған судың даусы соншалықты қатты болды. Осы содан мен жаңа назар аударғанды, осы кәдімгідей осы дүниеде сол су ағып жатқандай болып көрінді. Арық, кішкене жіңішке арықпен сол су ағып жатты. Қазіргі кезде ұмытшақтық есіне адасу аурулар мен деп тұрғанда, нағыз ем шипасы тақуалық пен аталға әулерге зираттату, садақасы мал ханымен шипасы түседі. Абылай хан атаның басына кимешегің мен толық тақуалық кинге денсаулықтарын жақсаруына, естен танба ауруына шипа түседі. Ауруы мен дегендерге құрбандығын аталы жол арқылы екі құрбандық тараттырып, сырқат белгісін алдырып барып зияраттау керек. Қамқоршысы қасында болуы тиіс. Қайырлы күн, бисмиллахиррахманиррахим. Ақтікен дәулет келді. Ботадай боздаған жетім балалар көрінді. Туған ата анасын іздейді екен. Әке қорғанына, ана алақанына зәру екен. Таулы жер көрінді. Тура адамның көзі секілді. Үлкен шырақ жанып тұрды. Айнала қасқырлар қаптап отырды. Одан кейін ол қасқырлар адамға айналып кетті. Адам болғанда көгала киінген военный ма түсіне алмадым. Алақан жайып отырды. Бұлар да сенетін болған ба деп таңырқап тұрдым. Зиратта жүрген адамдарға құстардың жол көрсетіп ұшып жүргендері көрінді. Үлкен киіз үй көрінді. Ішінде адамдар отыр. Үлкендер бар. Ертедегі жаугершілік заман екен. Құран құс көрінді. Ер жігіт ұзын ірі денелі ағарған ішіп батасын алып шығып кетіп бара жатты. Бисмиллахиррахманиррахим. Ақшам намазының алдын зікірден алған ақпарат. Көкірекке жиналған қаралықтан рак ауру пайда болып, отаға ұшырап өліп кетіп жатқан ел көп деп келді. Жиналыстарында рухани тазару туралы әңгіме көбірек жүргізіндер, азық елге азық болады деп келді. Жезқазған қаласының әкімшілігінде жемқорлыққа байланысты өзгеріс болады. Ізденісте жан дүниесіне көрек іздеп жүргендерге көп қол ұшын бересіңдер деп келді. Беларусь трактор зауытында қыспақ болып жатыр, жұмыссыз қалып жатқан ел көтерілуі мүмкін деп келді. Келіп жатқан елге келіп жатқан жеміс-жидектен уланы көп болып жатыр деп келді ақпарат. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Орда ғайшана келді, жаулығымен орданы аластады, қаралық сынап түсірді. Тай-тай басқан баладай аталы жол алға қарай қадам басып келе жатыр. Оның ішінде әйелдерге де оңай емес.
Bir üydü ustap turu gerek. Küyeu men bala çağanın kamı tağı var. Atağı jolda jürgen soñ orındaytın amalı ibadatı var. Beş vaqt namazı ustaytın orızası var. İş tigip kol önermen de şuguldanu gerek. Osının bäri oñay emes. Oqıtın Kur'an'ı tıñdaytın akbaratı var. Tağısın tağılar. Eger şarşau degendi bilmey künü tünü jumıs jasasa, onday jannan da korku gerek. Kara kuwatı artık bolsa adam şarşamaydı. Kara kuwattan küş alady. Adamga bilinbey karal şabılın üdete tüsedi. Sol üşin amal men kıybadatka asa män beru gerek. Tilinen kalimesi tüspey jaksı amaldardı köbeytüwi. Eki eli aузына tört eli kakpak koyu oñdı bolmak. Äyel erkek demey çalgılasa bergen äyel öte korkunuçtu. Yağni ak kuwatı mülde azaygan, älçiregen degen söz. Ondaylar sol äreketinen lazzat alady. Özün bilgişpin dep esepteydi. Senin kanday ekeniñe bağany eñ birinşi айналаңдағы адамдар береді. Ал егер ақ қуаты көбейсе, адам әлсірейді, ұйқы басады, тағы басқа өзгерістер болады. Нұрды көтеруді оңай емес, деп кетті Айшана. Абылайхан ата басындағы зікірден келген ақпарат. Абылайхан ата басында адам миына ерекше дем түседі екен. Ой қуаттанып, ой тазарады. Әсіресе ДЦП мен ауырған адамдарға ерекше ем шипа жүреді. Екі әйел адамның етегі көрінді. Бүрмелі етек көйлек, ақшыл көйлек екен. Тоғалшаланып, сондай әдемі сүйкімді көрінді. Бір кезде ол қазақтың киіз үйі болды. Абылайхан атадан зияраттаушы адамдарға ерекше ескерту түсті. Киім қағидасын ұстанбай, дәресіз барған адамдарға бастарына үлкен сынақ түседі. Адамның көмекейі тамағы көрінді. Сонда сап-сары нұр жоғары қарай шығып бара жатты. Көмекейден тамаққа, ауыз қуысына қарай бара жатты. Бір кезде Қазыбек, Қазыбек деген үн келді. Келер ұрпаққа Қазыбек деген есім қойылсын деп келді. Абылайхан ата басында мына адамның кіндігіне ерекше ем жүреді екен. Кіндіктегі түйіндер, қаралықтар шешіледі екен. Құбылаға қараған пенделерге жеңілдік салса бір Алла, толқын болып топырлап ақпарат келді, себелеп деді. Жұмаға шелпек қоңырсын. Төре тұқымына ескерту, Алладан ескерту бар деді. Суша сапырған сөздерден семірсе де, елге керексіде олқылықтар байқалуда деді. Тамырға дем түсті бүгінгі зікірден. Нұр түсіп тұрды. Үзбей жұмыс жасаңдар деді. Егін салғандар еңбектер еселенер деді. Дер уақытында пайдалансын жинап алуға. Шөлейт жерлерге нәр жүгірер жылт-жылт етіп көрініс болды да жылғалардан аққан суды көрсетті. Төрт ай ішінде үлкен өзгеріс болады. Барлық ұрпаққа қатысты жұмыстар реттелсін. Шерушілер толқыны толастамар деді. Елге тыныштық береке керек осын естерінен шығармасын. Тырмысып жүрген қаншама аузы зиялы дуалы ақсақалдар бар. Алла қаласа көп ұзамай төбелерін көрсетер деді. Еркі құты құрбандық деген ел намысы оңдығына бұрар. Тоғыз ауыз сөздің тобықтай түйіні батагөй қариялар үлгі көрсетер. Жаулықты аналар қоштар. Құрбан шалынар, ел тоқырау кезеңінен өтер, көкелеріне өздері оянып, жүректеріне нұр түсер, зікірінен ақпарат алушылар көбейер. Тоғыз елді мекенге жол сапарлар тұр ата жолдықтарда. Үкіметте жаңаша ойлайтындар көбеюде, тезірек іске кіріссе Алла қолдауы бар, жеңісті күндер әлі алда деді. Көрініс болды, домалақ қоңыр ма, көкшіл ма, соған бозғылт шар сияқты нәрсе көрінді де, одан барып ол түс көк түс ақ түске үлкейіп, үлкен түске үлкейіп, неткен сайын шар үлкейіп, үлкейіп бара жатты. Бұл не деп сұрадым, бірақ жауабын бердім, мен ұқпай қалдым бір нәрсе көңілім неге. Тобықты руының оянуы, елге тірек болар азаматтар толқыны келер деді. Жол біткендер, жал біткендер жоқ жерден әңгіме шығаруға жақын тұрар деді. Жан ұялар жылылық кірді деді жан ұяларға.
Атойлап келген ұрпаққа қолдай алмайтындай не көрінді? Төңірек нұрға малынды. Риза бол Алла нұрына деді Жамбыл ата. Мектеп, емханаларда тағы басқа зират үстіне салынған екен. Түн тыныштығын бермей мазалап жатыр екен. Бірақ оны ескеріп жатқан адам жоқ деген үн келді. Укашата қолдау түсті, барымта деген үн келді. Үлкен апалар нан илеп, нан жайып күлшіреп отыр екен. Жез тырнақтардың қолдарынан ас ішкен адамдардың ас қазандарында құрт өте ластанып қиналып жүргендері көрінді. Қолдың сары майын тұздап қойдың қарнына салып қысқа сақтап жатқан әжелер көрінді. Түйе көрінді, екі өркеші биік бір адам оны ұстап тұрды. Арабтар көрінді, төменде тұр екен, қазақстандықтар сәл жоғарылау жерде тұрды. Баланы беске бөліп жатқан келіншек көрінді, әже әлделеп бесті тербетіп отырды. Сай бабаның басында барғанда теңіз көрсетті, оның үстінде жүзіп жүрген кемелерді көрсетті. Сонан кейін бір үлкен кеме келді де жүзіп келіп тоқтағанын көрсетті. Сол кезде Нұх пайғамбардың кемесі деген түсінік келді. Райымбек бабаның басына барғанда үлкен сақалы ұзын ата келді, үлкен дәу ата. Одан кейін Райымбек бабамның өз көрінді. Одан кейін үш ана келді. Үш ана, біреуі анасы, біреуі әжесі, тағы ана келді, үш ана көрінді. Әлмерек бабаның басына барғанда, Әлмерек бабаның басында қырғыз елінен осы ата жолға аққу келетінін, сол аққуды нықтап жаңағы тазалап аталы жолды көтеретіндей жақсы жолға түсіру керектігін нықтап көрсетті. Онан кейін бұрылды, үш рет бабаның суына тағы түссін деді. Сөйтіп қырғыз елінен ақпараттық телеарна арқылы біздің ата жолы жарияланатын бір шақыру қағаз ба, сондай бір қағаз берді. Телеарнаны көрсетті де қағаз ұсынды. Соған қарағанда ақпараттық құралдар бөлімі ақпарат алуға шақыра ма, сондай ұсыныс тастайды түсайды. Бисмиллахиррахманиррахим. Кешкі зікір Қария Баймбатан ордасы Душанбе қаласында жер сілкінісі болады. Көкшетау қаласында сын болады, халықтар сыналады. Вячеслав деген ақын зікіргенін қосты. Қараша айында Меккеде үлкен сынақ болады. Конституция күнінде дау болады Алматы қаласында. Білім басқармасының орынбасары орын босатады. Мейрамханада атыс ұрыс болады. Және де бұрынғы большевиктер, большевик болған аруақтар Құран дәметуде деген үн келді. Бисмиллахиррахманиррахим. Зікірден алған ақпарат. Федор Достоевский ата келді. Бір жас қыз өз-өзімен билеп тұрғандай майысып тұр. Рысқали ағаны көрсетті. Құран бағыштағанда менің анам оған айтады. Біздің аталарымызға да біреу осылай көп Құран бағыштаса ғой. Сосын жасы 15-те, 17-те испандық қыз қазақша сөйлеп тұр өз анамен. Бірақ анасы оны түсінбейді. Қызы мен қазақша тілінде сөйле алам деп мақтанып тұр. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Ордаға сары ақын келді, жаулығымен орданы аластады, қаралық салып түсірді. Қазақ халқының ұлттық тілі деген нағыз жауһардың өзі. Шіркін сол жауһардың қадіріне жете алмай басқа тілді артық көріп бүгінде қазақ қыздар шүлдірлеп жүр. Олар жөндейтін аталары мен апаларының өздері де сондай деңгейде. Сосын олар қайдан оңсын? Бұл осы ғасырдың ең үлкен сорақы қасіреті. Мұнан құтылуды оңай емес. Басқа тілді білген әрине жақсы, тағы бір қанат біткендей болады. Бірақ ең әуелі ана сүтімен берілетін, қаныңда ойнап тұрған қазақ тілін меңгеріп ал. Сол ана тілің бабаңның тілінің қаймағын қалқып ал. Ең әуелі ана тіліңнің құдіретін сезінгенде ғана нағыз қазақ әйелі боласың.
Жалпы тілдің құдіреті еркектерге берілген ғой, бей болу да еркекте берілген, сөзді де көбінесе солар ұстаған. Бірақ әйелді үйде отырып сол болашақ еркектің тілін сындырмай ма? Мен әйел болсам да жаратушым тілдің қасиетін берді. Сол ана тілім мені батпақтан суырып алды. Мені қадірлетіп, жалпақ жұртқа танытқан да сол қазақ тілі. Бақытымды таптырған да сол қазақ тілі. Әйтпегенде мен де төмен етекті көп әйелдің бірі емеспін бе? Ана тіліңнің қадірін біл. Бауыр еті балаңа үйрет. Сонда ғана ұтылмайсың, деп кетті Сара ақын. Алған Сарқытжан Әділхан қызы. Altyazı M.K.